Assalamu alaikum ardaqta gayni ferze birinci qaraganda telearnasının aqparatlar qizmeti studiyada Qayrat Aydaşov. Bugünkü günün basta jañalıqtarmen tanıs bolıñızlar. 20 yıldan beri jıluğa qarıq bolmay bir mektepten tağılğan Şahan kentinin tırgındarı nege özün-öz basqarup sürap otır? Xalqtın seniminen qalğan akim hükümettin aqşasın qayda jımsap otır? Qalamızda 3 günge ağır atletikadan respublikalıq turner bastaldı. Qarağandı oblasında Şahan kentinin tırgındarı birlikten öz-özlerin baskaruda talap etet. Ötkeni halıq 20 yıldan beri jıluğa jarmay kokustan köz aşpay geledekken. Jergilikti başlıq bücet kazınasını okupta jımsamayt degen jırtçılıq bugün narazılıqqa şıqtı. Tağırıptı kala tırpattağa kentke barıp qaytkan tırşı tarqatat. Кеңиз дәвриндә дөркиреп торган шаханда 8000 түтүн бар. Сонда да әле қала тұрпаттағы кент болып саналат. Өткені заман талабына сай жол мен жарыққа жарымаған. Одан бөлек орталықтандырылған жылу да жоқ мында. Күл қоқыстың ортасында отырудан әбден қажыған жұрт кентті өзіміз басқаруға кірісіп отырмыз дейді. Қарағанда қалаға кіреберістегі көпірлерді жөндеу керек. Теміртауды айналып өтуден шаршадық. Жылыту қазандықтарын жөндеу керек. Жылдағы бөлінген ақшаның қайда жұмсалғанын білмейміз. Есебіне қанағаттанбаймыз біз әкімнің. Şahan kentinin kay burjına barsaqta mınaday qaңыраған үйлер толып тұр. Айналасы қоқысқа жайрап жатыр. Ең сорақысы қоқыстан бір адым аттасаңыз балабақша мен мектеп орналасқан. Тұрғындар қоқыстың қолаңса иісіне шыдағанымен тұрмай, балаларын осының үстінен өткізіп сабаққа жіберуге мәжбүр. Олаздай шахандықтар быйыл 3 мектептің бірінен қағылған кесірінен перзенттері 3 ауысыммен оқиды. Оған да көнерет, бірақ ұстаздар одай қымбат мектеп формасын алуға мәжбүрлейді дейді. Ал наразығы танытқан ата-анаға прокуратураға арыз түсіреміз деп қоқан лоққы да көрсетеді екен. Бір қыз баланың мектеп киімі 30000 теңге. Оның ақшасын ақш долларымен есептеп беруіміз керек. Бірде өсіп, бірде түсіп тұрғанда не сұмдық? Өзі жөндеу жұмыстарына айына 800 теңге беретініміз аз ба? Ал кенттегі қордаланып қалған мәселені 2 жылдан бері шеше алмай отырған әкім мырза бюджеттің азынаулақ қаржысы ұтымды үлесіп жатыр дейді. Керісінше есебіме халық келмейді деп ренжіп те алды. Бірақ өз-өздерін басқаруды ұсынған белсенділердің ұсынысына разылығын білдірді. Июньнің басында бірінші аптасында біз күліміз қосыламыз. Сол жерде содан кейін ары қарай шахан қалай дамытамыз. Қай көшелер жөнді көрек екен. Қай көшеге свет өткізу керек екен, жарық өткізу керек екен. Одан кейін бөлінген ақшаны тиімді қалай бөлу керек екен. Сол кісілермен сол жерде ақылдасып отырамыз. Құлдырап құлауға айналған ауылдарын өздері көркейтуге құлшынған халық енді тек жыл сайын бюджетке түсетін ақшаны да есептемек. Тек күн санап азайып бара жатқан кәсіпорындардың жұмысы қайта жандануын күтеді. Себебі шаханда көп отбасы зейнетақыға ғана күн көріп отыр. Гүлзия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ашаршылық және репрессия құрбандарын еске алу күніне орай облыстық Гоголь кітапханасында ғалымдар тарихи оқиғаларды талқылады. Отырысқа жиналғандар ел үшін құрбан болған алаш арыстарының атқарған істері мен олардың басына түскен нәубет жайында пікір алмасты. Тарихтың қалың қатпарында жасырынған деректерді жарыққа шығару бүгінгі күннің өзекті мәселесі болып отыр. Тарихи мәліметтер бойынша 1926-1938 жылдар еліміздің бетке ұстар 105 мың азаматы жазықсыз тұтқындалып 26 мың шейіт болған. Олардың ішінде Қарағанды өңірінен шыққан қайраткерлер де жеткілікті. Қармудың профессоры, экономист, тарихшы ғалым Рашид Каренов бірнеше жылдан бері осынау ақтаңдақтарды зерттеп түрлі еңбектер жазып келеді. Алаш арысы Имам Әлімбеков жайында кітабы да жарық көрді. Алаш ордасы үш топқа бөлінді ғой. Шығыс тобы оны Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Имам Әлімбеков басқарды. Сосын мынау батыс тобы дейді, оны Жанша және Халел Досмұхамбетовтер басқарды. Сосын мынау Жетісу тобы, оны кім Тынышбаев пен Мұстафа Шоқай басқарды. Азаттық жолында құрбан болғандар жайында мағлұматтар әлі де көмескі күйде қалуда. Себебі қажетті құжаттар көрші елдердің мұрағаттарында сақталған. Кеңес үкіметі кезінде тарихи дәйектер бұрмаланып та жазылған. Кейбір мәліметтер де ел аузында аңыз ретінде ғана айтылуда. Ал нақты іске кірісіп ізденіп жүрген мамандар да ғылыми айналысқа енген құнды материалдар да аз. Шара барысында осындай бағалы деректерді ғалымдар студенттерге түсіндіруге тырысты. Алаш арыстарының игі істері жастарға өнеге болып қалмақ. Нығмет Тұрмақышайлы көптеген мәліметтер білдім. Ол кісінің жаңағы Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсынов секілді ақындармен дос болғандығы жайлы көптеген мағлұматтар білдім. Бүгінгі шарадан алған көптеген мағлұматтарымды әрі қарай өзімнің
замандас құрбыларыма, барлық жолдастарыма осы білген бар тегенімді насихаттай жүремін. Бүгінде ақтаңдақтар ақталып, ғылыми жұмыстар жасалуда. Дегенмен ұлт жанашырларын еске сақтау мақсатындағы шаралар ескерілмейді. Тарихшылардың айтуынша, Әлихан Бөкейхановтың атын орталықтағы бір көшеге беруге жергілікті биліктің кежегесі кейін тартып келеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жезқазған қаласында жас қызметкерлер мен тәлімгерлердің слеті өтті. Биылғы жыл 5-ші рет өткізілген шараға аймақтың түкпір-түкпірінен қызмет барысында үздік деп танылған тәлімгерлер мен жас қызметкерлер келіп қатысты. Шараның басты мақсаты ішкі істер органдарындағы жеке құрамға идеологиялық және тәрбиелік маңызды жұмыстарды жүргізуді жандандыру, полиция қызметкерлерін патриотизмге баулу болып табылды. Басты бағыттарының бірі жас қызметкерлер арасында өзара ынтымақтастық орнатып, қызмет әдісін жандандыру. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Қазақстандық жол 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ» атты халыққа жолдауын насихаттау. Бүгін мені бүкіл райондардан 130 адам осында қатысып отыр, бүкіл облыстың райондары келіп отыр. Оның ішінде мені бүгінгі бастың бұйрығымен 34 тәлімгер және қызметкерлер марапатталды. Грамотамен 30 адам ақшалай премиямен марапатталып отыр. Бүгінгі тақырыбымыз патриотизм. Патриотизм ояту жастардың бүгінгі мені тәлімгерлер бүгін өздерінің баяндалысымен өздері қандай жұмыс атқарғанын пікірлесіп, бірімен ақылдасады. Аталмыш іс-шара Жезқазған қаласындағы ішкі істер басқармасында орналасқан генерал-майор Құрмановтың 90 жылдық құрметіне орай ашылған мұражайда жас қызметкерлермен танысудан бастады. Ал Нұр Отан филиалында дөңгелек үстелде жалғасын тапқан шарада көкейкесті мәселелер талқыланды. Жиынға қатысқан қала әкімінің орынбасары Зина Ақылбекова қызмет барысында көз жұмған ерлердің есімін ұлықтау мақсатында арнайы мемориалдық тақта орнатуды көздеп отырғандарын атап өтті. Жалпы көптеген ұсыныстар берілді. Ең біріншіден ол ұсыныстар біздің спорттық жаңағы іс-шаралар, жалпы мәдениетті іс-шаралар өте беру керек, полиция қызметкерлеріне арналған. Сонымен қатар осы өзінің қызмет бабында қаза болған біздің жаңағы полиция қызметкерлерінің несіне рухына арналып, біздің қаламызда обелиск салыну керек, сол бойынша жаңағы әңгіме қозғалды. Бекітілген жоспар бойынша ішкі істер органдарының ардагерлерін құттықтау рәсімі өткізілді. Бірінші кезекте ішкі істер органдары және соғыс ардагері Василий Лещенко мен ішкі істер органдары ардагері Баязит Қантарбаевты құттықтап, бағалы сыйлықтар мен гүл шоғырын табыстады. 15 мың теңге сізге жақсылап жеңгеме шай ішуге. Рахмет. Мына подарок от Буковского ВД Жезқазғана. Рахмет. Жеңгеме шай қойып бересізге жақсы. Иә. Сол денсаулықты болсын. Ауырмаңыздар. Рахмет. Түс ауа Жезқазған қаласының мәдениет үйіне жиналған тәлімгерлер мен жас қызметкерлерге Ардақ Ынтықбаев кейінгі толқын інілерге үлгі көрсетуін тапсырды. Ажар Молдашева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында үш күнге ауыр атлетикадан республикалық турнир басталды. Аталған спорттық шара көлік апатынан қаза тапқан зіл темір көтерудің хас шебері Анатолий Храпатовтың құрметіне ұйымдастырылып отыр. Спорттық жарысқа Қазақстанға есімдері танымал жеңімпаздар қатыспағалы елімізге аты дарыған Майя Манеза бұл турнирге арнай келіпті. Өңірдегі тілшіміз толығырақ баяндайды. Қазақстанның түпкірінен келген ауыр атлетшілердің саны 84 спортшыға жеткен. 12 салмақ дәрежесіндегі зіл темір көтерушілер бір-бірімен бақ сынасып, ең мықты дегені Азия чемпионаты іріктеу кезеңінен жолдамаға ие болады. Аталмыш спорттық жарыстың құрметті қонақтары ретінде олимпиаданың екі дүркін жеңімпазы Илья Елен мен Майя Манеза арнайы шақыртылды. Мен кеншілер ордасына келгеніме өте қуаныштымын. Мұнда мен өзімдік әлемдік чемпионаттарға келгенде сезініп отырмын. Себебі барлық жағдайлар жасалынған.
2008 жылы қазан айында болған қайғылы оқиғадан 5 дүркін әлем чемпионы, 5 рет әлемдік рекорд қоя білген ауыр атлетші Анатолий Храпатовтың еске алу турниріне қатысып, білекті күшін сынамаққа Вячеслав Ершовтың өзі сайыста қатысқалы отыр. Ол жарысқа 50% дайындықпен келгенін ашық айтты. Мен қазіргі жағдайымда 50% дайынмын деп санаймын. Бұл турнирге аса сондай күш жібердім. Себебі ағымдағы жылдың қараша айындағы әлем чемпионатына дайындалуым қажет. Сондықтан бұл жарысты дайындық кезеңі деп қана санаймын. Ал нәзік жандылар арасында 24 жасар Гүлназ Наурызова Алматы қаласының намысын қорғайтын болады. Азия мен әлем чемпионаттарында бағын сынап көрген Гүлназ бұл жарыстан жеңіске жету үшін барын салуға тырысамын дейді. Құдай берсе, енді ертеңгі жарыста отам деген үміттемін. Оту керекпін, өйткені мен бапкерлерім де үміттеніп отыр. Өзім де соған мақсат қойып отырмын. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтіп жатқан турнирдің қорытындысы 28 мамырда белгілі болады. Аймас Ағатай, Исламбек Оспанов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Куба заманауи өнер мектебінің тәрбиеленушілері ертең нағыз лазерлі шоу көрсетпекші. Бұндай көрсетілімді қарағандылықтар әлі көрмеген дейді ұйымдастырушылар. Шарада болып қайтқан тілшіміз жалғастырады. Әртүрлі жастағы мектеп оқушылары ертеңгі күнге жоспарланған бағдарламалық номерлерді дайындап, бар күштерін салуда. Әрсен Зейінғабыл осы жерге 2 жыл бойы үйірмесіне қатысады. Осы аз уақыт ішінде көп нәрсені меңгеріп алған. Ал қазір ол әртүрлі бағыттағы билермен емін-еркін айналысады. Біз аяқта әртүрлі жаттығулар жасаймыз. Power move сияқты, футбол дегендей хет-триктерді жасаймыз. Балалар орындайтын номерлерін басым бөлігі қазіргі заманғы билер. Көрініс жақсы шығу үшін концерттік бағдарламаларға сәулелік және лазерлік эффект қосады. Бағдарламаның басында көрермендердің назарына елімізде бірегей туынды болып табылатын «Лазермен» номері ұсынылады. Оқу жылының аяғында сарайдың әрбір ұжымы есеп беру концертін өткізеді. Дәл бүгін бізде маңызды дайындық өтуде. Ал концерт 27 мамырда Станиславский атындағы орыс драма театрында өтеді. Бағдарламаның бір ерекшелігі заманауи өнер мектебінде биге қатысатын балалардың ата-аналары да би билейтін болады. Аталмыш шара жоғарғы деңгейде өтеді деген ойда ұйымдастырушылар. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.